Артым құз, алдым тұман, болыңғыр. Қалың тұманды қақ жарып, күлімдеп шығар күннің көзі көрінбейді. Адасып, басымды тауға да, тасқа да соғып әлі келем. Тура жол таппай сенделіп, тағдыр тағы да қай жерден ор қазар екен деп, уайымдап қашанғы жүрер екенмін. Өзгені емес өзімді кінәлап, өткен шақта өрекпіген өргеудемдегі жұдырықтай жүрегім, шатағы көбейіп шырайы кеміген, шоғы сөнген көмескі күндердің шырмауына әлі қаншалықты шырмалар екен. Белгісіз, тек шыдаса болғаны. Ағайын алдында абыройдан, дос алдында беделден айырылған беймаза, мәңгүрт шақтардың қай уақытқа дейін созыларын санаммен саралап, ой шұқыры көп ойларыммен арпалысып, күнді түнге, түнді күнге жалғап, біреуге жыланып жырымды айтпай, жалғанның жылуы жоқ жолдарымен жай ғана жүріп келем. Өмір өтіп жатыр, әзірше ілініп келем. Қан жоса боп, тағдырдың пышағына тілініп келем. Көрерміз маңдайға жазылғанын. IBF бебеулерінің егері қазақстандық боксшы Геннадий Головкин ринг журналына берген сұхбатында жаттығу жұмыстары қашан бастайтынын айтып берді. Уағалейкумассалам. Келдің бе болам? Келдім. Жұмыстары қалай болып жатыр? Дұрыс па бәрі? Болып жатыр. Тамаққа қараңдар. Әкесі, ана құдаларды алдымыздағы сенбі үйге шақырып жіберейік. Бір дастархан басында отырып шүйіркелесіп отырмағанымызға да біраз. Әрине, шақырайық. Сандуғашты да шағындық. Немерелерді де ала келсін айта салсайшы. Жарайды айтам. Балам, сен неге тамақ жемей отырсың? Білмеймін, анашым. Тәбетім жоқ. Айдаржан? Балам, біраздан бері байқап жүрмін, көңіл күйің жоқ. Не болып жүр, өз тыныштық па? Тыныштық, анашым. Бәрі ойдағыдай. Ер азамат сияқты тамағын ішейш, балам. Әке, анашым, мен бүгін жұмыстан қатты шаршадым. Барып демала берейінші. Айып етпеңіздер. Мына баламен өзің сөйлесең, шәкесі. Соңғы кездер тым тұйық болып кетті. Өзімен өзі ойланады да жүреді. Ешкіммен сөйлеспейді. Сырын ашып айтпайды. Анекдот деген жидет менде. Bir келін дейді да, радиоға звондап тұр дейді. Саламатсыздар ма, радио ма? Я радио. Мен енемнің туған күні еді бүгін.
соған Мейрамбек Беспаевтың көзіме көрінбесең қой беріңші деп айтады дейді. Анекдот деген бар ғой. Жетеді досым менде. Тыңдай берсеңші менде анекдот деген. Қырғын ғой кәдімгідей. Ей! Ердар Айдар! Қалайсың досым? Жақсы. Өзің қалайсың? Біздікі зың ғой. Не болып тұрың? Танкі басып кеткен ме? Қызға лақтырып кетті ме? Әлде біреуден бычтап таяқ жедің бе? Жоғы. Қандай қыз, қандай таяқ. Қайдағыны айтпашы. Онда не болды? Ереке жар етпей жүрейін. Болды, бақа. Жақсы. Сонымен, досым? Көңіл күйім болмай жүр. Ой қалған жұмысым алға басқан болып тұрсын. Тірліктің тілін таппай жатырым ба, жоқ әлде басқа ма? Білмеймін әйтеуір. Жұмысым жүрмей қойды. Ағайын былай тұрсын. Жолдастарым бәрінен қарызға батып кеттім. Қысқасы, жолым болмай қойды. Ей, жолым болмай қойды дейсің ба? Сол да проблема ма? Досым, мен саған көмек салам. Қалай? Саған оқытылу керек. Сенің жолыңды аштырту керек. Ей, мен мынандай бір тәуіп білем. Білесің ғой мен, таксистпін. Күніге 1000 теңге, 1200 теңге, ол бензиннен де артылмайды. Біреуден естіп жаңағы тәуіп іздеп бармайын ба? Сонымен? Жолым сразу бар. Күніге 1000 теңге, 1200 теңге тауып жүргенім, сол оқытылған күні 2500 теңге таптым досым. Кейіннен қайтадан ертесіне сол 1000 теңге, 1500 теңге болып кетті. Өзімнен болды шыны керек. Негізі 3 күн оқытылу керек. 3 күн оқытылсаң, бәрі дұрыс болар ма еді деп қоямын өзім. Негізі сен уақыт созбай бар ғой досым. Сол тәуіпке бар. Бар емес. Сені өзім алып барам. Досым, достық деген осы кезде емес пе? Сен үшін жер жаһанға баруға дайынмын ғой мен. Кеттік пе? Кеттік. Бәрекелді. Жүр досым. Айналай. Өсті көріп қоймайды. Сен үшін жер жаһанға баруға дайынмын. Не проблема? Айта берейін бе? Айта бер. Айтар болсам бұлай. Жолым болмай кетті. Неге десеңіз, ата-анам айтпай, ағайындардан қарыз ақша алған болатын. Құдай ақы жаман ойым жоқ. Бірақ сол бастаған жұмысым орта жолда тоқтап, қатты қиналып қалдым. Ағайындардан алған ақшаны қайтарам деп, достарымдан да ақша сұрап көрдім. Көңілімді қалдырғандар да болды. Түсінгендер де болды. Енді менде бәр үмітім сол жұмысымды қайта жалғастырып кету керек болды. Бірақ ойымдағы іске аспады. Өзің кейін хабарласаң, клиенттер бар. Сол достарымнан алған ақшаны қайтаруға да менде еш мүмкіндік болмады. Аманатқа қиянат жасағандай болып, қатты өкінген күндерім де көп болды. Құдайға не жазып қойдым деп те қатты налыдым. Себебі жұрттар жасаған жұмысы алға дөңгелеп кетеді. Ал менің жасаған жұмысым алға жылжымайды. Тек артқа кетумен болды.
Қатты қиналып кеттім, қатты шаршадым. Шаршайсың ғой енді. Төзім де таусылды. Енді сол сіздің алдыңызға бір шипасы болар деп Конечно. алдыңызға келіп тұрмын аға. Көмектесіңізші маған. Көз ғой. Көз. Далаға шықсаң көз көп. Алдыңнан шығады көз. Артыңнан, жаныңнан. Айналаның бәрінде көз. Оқытылу керек. Көзді оқу керек. Плотно көз деген ғой саған. Жақсылап оқытылу керек. Крупный оқытылу керек қой. Былайша айтқанда. Маған келген өзің сияқты қаншама жігіттер болған. Прям байланып қалған көздерден бар ғой. Шешіп бердік қой соның бәрін. Шешіп, қазір қандай жағдайлар жақсы. Жолдары жүріп кеткен. Жолым болсын десең, оқытылу керек. Аға, сізге келіп тұрмын мен сол үшін. Бастаймыз. Прям қазірден бастау керек. 5 литр тассай, міндетті түрде. Бірақ қазір 8 литрлік те шыққан. Соны сол 8 литрліктен әкеле саштырасыз. Одан кейін бір тұз ғой. Адам денесіне тұз көбейіп кетеді ғой. Тұздың бәрін шығару керек. Тұзға тұз. Корейский назыш. Арал тұз емес. Сосын анау ақ жіп, қара жіп, қалғандарын мен өз келесіне де айта берем бәрін. Көзін жұмыш. Қатырақ жым. Әлім қалай? Жарсам болесің болды. Өзің қалайсың? Аллаға шүкір, бәрі керемет. Не болды, көрінбей кеттің ғой? Жүріңіз. Айтқандай, танысып қойыңдар. Бұл менің досым Айдар. Бұл менің жақын құрбым Жансая. Айдар. Жансая. Өте қуаныштымын. Неге де жақындап қалды Сұлтан? Дұрыс айтпаса мен неге қайта берейін? Несі кешке хабарласасың ба? Жарайды Жансая. Қайта бер, хабарласам ғой. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Я досым, шаруалар қалай? Не жаңалық? Не жағып болып жүрді дейсің? Бәрі сол баяғыдай. Айдар, неге түңіліп тұрсың? Сұлтан, қарызын толықтай қайтарам. Тек сәл күте тұршы. Қазір менде жағдай болмай жатыр. Айдар, мен саған ақша жайлы әңгіме айттым ба? Енді жүрші досым. Жолықпағалы біраз болды ғой, асықпай отырып әңгімелесейік. Бауырым, жүдеп кетіпсің ғой. Неге сонша еңсеңді түсіріп жібергенсің? Сұлтан, басындағы жағдайды беске білесің ғой. Алға қойған жұмысым жүрмей қойды. Банкрот болып, қарызға белшемнен баттым.
шынымды айтсам сендердің жүздеріңе қарауға бет жоқ. Жолымды аштырам деп тәуіпке де бардым. Енді бір пайдасы тиер деген үміт қой. Білмеймін, жолым болмай қойды. Кімге не істеп қойдым, қандай күнә істеп қойдым, осыншама қиналатындай. Айдар бауырым, тәуіпке барып оқытылып келдім дейсің ба? Кім айтты саған тәуіп сенің жолыңды ашып береді деп? Біріншіден, мен сенен ақша сұрап отырғаным жоқ. Жағдайың болып жатса қайтарарсың. Екіншіден, сенің жолыңды ашатын тәуіп емес. Әуелі Алла, екінші жүректегі иманың. Тәуіпке, палшыға сені ол имансыздықтан. Қиындыққа тап болып, қиналып жүрсің сабыр ет. Бұл Алланың жіберген сынағы. Жаратушы ием сүйікті пендесін қинап сынайды екен. Сол жіберілген қиындыққа төзімділік танытып, шүкіршілік етіп, сабырлық еткен адамның Аллах тағаланың алдында дәрежесі жоғары болады. Баяғыда сахабалар 40 күннің ішінде бастарына қандай да бір қиыншылық түспесе, ойпырмай, жаратушы маған неге сынақ жібермей қойды? Алланың назарынан тыс қалып кеттім бе деп уайымдайды екен. Мейірімді Алла тек сүйген пенделерін ғана сынайды. Не күнә жасадың дейсің? Бауырым, біз пендеміз, күнәсіз адам болмайды. Ал жаратушы Алла сол жіберген сынағы, жіберген қиындығы арқылы өзінің сүйген пендесінің тәубеге келіп, жасаған күнәларынан осы дүниеде арылып, мәңгілік өмірге күнәдан пәк, таптаса болып баруын қалайды. Сондықтан бауырым, шүкіршілік ет, сабырлы бол, төзімді бол. Жалбарынып жаратқаннан сұра. Жаратушы сынағына ұшыраған пендесін әрқашанда өзінің назарында ұстайды. Қу жалғанның жылтырағын бақытқа балайтын кешелердің қатарынан болмайық досым. Нағыз бақыт ол Алланың алдында. Алланың сынағы мәңгілік бақыттың кілті. Сәлем. Иә? Досым, жүзіңде күлкі ұялап, әдем бөк өтсің. Аллаға шүкір. Әсер берген ау. Немене? Кешегі тауып. Бүгін мәде, екінші күн. Кеттік пе? Асықпа досым. Ержан, негізі көңілге біткен дертке шипа беруші бір Аллах. Себебі дертті жіберуші де Алла, оның шипасын беруші де Алла екен. Сондықтан адаспайық. Одан да екеуміз мешітке барайықшы. Мешітке? Иә. Тәуіпші? Ай, қойшы сол тәуібіңді. Жүрші, мешітке барайық екеуміз. Қай мешітке барамыз? Анау, орталық мешітке барайық. 1000 теңге бересің е. Болды дос, беріп.